Елімізде балалар арасында қызылша ауру өршіп барады. Республика бойынша 10 мыңға жуық жағдай тіркелген. Оның 80%-дан астамы 14 жасқа дейінгі балалар. Мәсіресе Алматы, Жамбыл облыстары мен Шымкент, Алматы қалаларында ауру дөңдеп тұр. Дәрігерлердің мәліметінше ауырғандардың көбі қызылшаға қарсы екпе алмаған. Өткен аптада расталған 844 жағдай болды. Бұл өткен аптамен салыстырғанда 28%-ға көбірек. Қызылшаның алдын алу негізгі және ең тиімді құралы бұл вакцинация болып табылады. Профилактика егулердің ұлттық күнтізбесіне сәйкес балаларды қызылшаға қарсы жоспарлы екпе 12-15 айлық және 6 жасында қайтадан жүргізіледі.